Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр. Нұрлан Ермекбаев отставкаға кетті. Мемлекет басшысы қорғаныс министрінің қызметін кету жөніндегі рапортын қарастырып, оның өтінішін қабылдады. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли Фейсбуктегі парақшасында жазды. Нұрлан Ермекбаев қорғаныс министрі болып 2018 жылдың тамыз айында тағайындалған еді. Әр жылдары банк секторында, елшілікте, еліміздің сыртқы істер министрлігінде, президент әкімшілігінде қызмет атқарған. Парасат және құрмет ордендерінің иегері. Тараз түбіндегі жарылыстан қаза тапқан тағы үш адамның жеке бас мәліметтері анықталды. Қорғаныс министрлігі шұғыл ақпаратпен бөлісті. Олар 1995 жылы туған Ғафан Жомартұлы Қуатбек, марқұм өрт сөндіру бөлімінде жүргізуші болып қызмет атқарған Шені аға сержант. Екіншісі Әділет Қанатбекұлы Әділбек, 1987 жылы туған өрт сөндіру бөлімінде құтқарушы болып еңбек еткен. Үшінші адам Әліби Бексұлтанұлы Кеңес, 1999 жылы туған Жамбыл облысы бойынша төтенше жағдайлар департаментінде қызмет қылған. Марқұмдардың мүрдесі осыған дейін өрт болған қойма маңынан табылған еді. Мамандар олардың кім екенін қазір ғана анықтап отыр. Еске салайын, Жамбылдағы жарылыстан 15 адам қаза тапқан. Жамбылдағы осы жарылысты тергеу мақсатында жедел топ құрылды. Оның құрамына ішкі істер министрлігі орталық аппаратының қызметкерлері енген. Тиісті сот сараптамалары тағайындалды. Оқиға орнында саперлар бригадасы, қызметтік іздестіру иттері бар кинологтарды тарта отырып, іздестіру жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі уақытта 15 әскери қызметші мен құтқарушының денесі табылды. Еске сала кетейік, қоғамдық тәртіпті сақтау және оқиғаның салдарын жою үшін 800-ден астам полиция қызметкері мен ұлттық ұлан сарбаздары, 113 арнайы техника, оның ішінде 54-і полиция департаментінен және 59-ы басқа мемлекеттік органдардан жұмылдырылды. Жамбылдық полицейлер есірткі сақтаған Байзақ ауданының тұрғынын ұстады. Ол Тасөткіл ауылынан 3 шақырым жерде 928 келі каннабис өсімдігін дайындап сатпақ болған. Күдікті күнәсін мойындады, айыбы толығымен дәлелденсе 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қарамағындағы қызметкерін Нұрған полиция майоры жұмыстан босатылды. Бұған дейін әлеуметтік желіде Алматы қаласы Наурызбай аудандық полиция басқармасында бір азаматтың полиция қызметкерін қуып жүріп ұрғаны туралы бейнеролик тараған еді. Ондағы жазбада әріптесіне қол көтерген адам аудандық полиция басқарма бастығының орынбасары екені айтылған. Аталған деректен кейін ол жұмыстан шығарылды. Сондай-ақ бұл бөлімнің бірнеше басшысы да қызметінен босатылды. Бұл туралы қалалық полиция департаментінің бастығы Қанат Таймерденов айтты. Мәліметтерге қарағанда орынбасардың әрекеті қызметтік өкілеттілікті асыра пайдалану бойынша сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіміне енгізілді. Жыл басынан бері елде 90 бала жол апатынан қаза тапты, ал 1800-ден аса оқушы оқыс оқиғадан жарақат алған. Осыған орай ішкі істер министрлігі абайлаңыз балалар атты жедел профилактикалық шарасын ұйымдастырып, алдын алу ісін жүргізіп жатыр. Дайындық кезеңі қарқынды түрде жүргізілуде. Бұл кезінде білім беру мекемелерінің аумағындағы көше жол тораптарының жұмыс күйін және жол жүрісін ұйымдастырудың техникалық құралдары зерттелуінде. Жолға жақын орналасқан білім беру мекемелерінің аумағына 4000-нан астам тексеру жұмыстары жүргізілді. Тексеру нәтижелері бойынша анықталған кемшіліктерді жою үшін уәкілетті мекемелерге 2000-ға жуық нұсқама берілді. Қызылордада көлік жүргізушісі рөлге ие бола алмай бағдаршамға тоқтап тұрған жедел жәрдем көлігіне соқтығысты. Медициналық қызмет көлігінің жүргізушісі мен фельдшер жансақтау бөлімінде көз жұмды. Тексеру кезінде Toyota Land Cruiser автокөлігі жүргізушісінің орта дәрежедегі масаң күйде болғаны анықталды. Ең сорақысы, ол 2016 жылдан бері көлік басқару құқығынан айырылған екен. Қазір ол қалалық полиция басқармасының уақытша ұстау абақтысына қамалды. Оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Аталған оқиға бойынша Toyota Land Cruiser автокөлігінің жүргізушісіне Қылмыстық кодексінің 346 бабының 6 бөлігімен қылмыстық іс қозғалып, тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Қосымша сараптамалар тағайындалып, тергелу жүргізілуде.
Екібастұзда жергілікті деңгейде техногенді төтенше жағдай жарияланды. Қаныш Сәтбаев атындағы су арнасының екінші сорғысы бекетінде өрт шықты. Соның салдарынан нысанның сорғы агрегаттары жанып кетті. Қазір өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Сарапшылар төтенше жағдайдан 270 миллион теңге көлемінде шығын келгенін айтады. Ал кәсіпорын басшысы су арнасына жақын елді мекендерде су тапшылығы болмайды деп сендірді. Себебі Екібастұз қоймасында 17 миллион текше метр су қоры бар. Бұл Павлодар мен Қарағанды облыстарының тұрғындарына 5-6 айға жетеді. Өрт салдары жою жұмыстарын 10 күннің ішінде аяқталады деп жоспарланған. Ал ақшының Калифорния штатында орман өртіне байланысты Эльдорадо округінен 30 мың адам көшірілді. Тамыз айының ортасында тұтанған қызыл жалын қазірге дейін 700 шаршы шақырым жерге жетай жайылған. Тіпті елді мекендерге жақындап Тахау көлі маңайындағы курорттық аймақтарға қауіп төндірді. Апат аймағындағы барлық ұлттық саябақтар жабылды. Салдарынан тас жолдарда көліктер көбейді. Қазір тілсіз жаумен мыңдаған өрт сөндіруші күресіп жатыр. Алайда олар жалынның тек 15% өшірді. Өрттің жақындап қалғанын естідік. Барлық қажетті заттарымызды салып, көшуге дайындалып қойдық. Көшу туралы хабар жетсе болды, бірден жолға шығамыз. АҚШ әскерін Ауғанстаннан әкетті. Сарбаздар мен дипломаттар мінген құрама штаттардың соңғы ұшағы ұшып шықты. 20 жылдай Ауған жерінде соғысқан АҚШ осы уақыт ішінде 2000-нан астам жауынгерінен айырылып, мыңдаған адам жарақат алды. Америкалықтар кеткен бетте Кабул әуежайына тәліптер бақылау орнатты. Ернат Мелсұл айтып береді. Бұл Ауғанстаннан аттанған АҚШ әскерінің соңғы сарбазының суреті. Кабул әуежайында азаматтарды көшіруге жауапты болған генерал-майор Крис Донахи ұшаққа көтерілген кезде инфрақызыл жарық жанды. Осылайша АҚШ Ислам Республикасындағы 20 жылға жуық әскери операциясын аяқтады. Бүгін АҚШ-тың С-17 ұшағы Хамид Карзай әуежайынан ұшып кетті. Ауған жерінен бір жолата кетті. Осылайша Ауғанстаннан америкалықтар мен ауғандықтарды эвакуациялау жұмыстары аяқталды. Сонымен қатар АҚШ миссиясының аяқталғанында айтқым келеді. Кабулдағы Хамид Карзай атындағы әуежай шетелдік күштер бақылауда ұстаған соңғы нысан болатын. Енді ол Талибанның еншісіне тиді. Тәліптер аспанға оқ атып, Ауғанстанның толық тәуелсіздікке қол жеткізгенін айтып жар салды. АҚШ әскерінің кеткені жергілікті тұрғындар да мәз. Олар көшеде көлікпен жүріп дыбыс берді. АҚШ-тан бұрын Франция, Ұлыбритания, Германия мен Австралия өз азаматтарын көшіріп алған болатын. Шетелдіктер кетті. Енді ауған халқы өз туған елін құра бастауы керек. Барлық саяси алауыздықтар диалог арқылы шешілуі тиіс. Елімізде бейбітшілік пен тұрақтылық орнаса дейміз. АҚШ үшін қазір бұл жерден тезірек кеткен тиімді болды. Мысалы шахмат ойыны деп ойласаңыз да халықаралық саясатты. Бұл жерде бір ход жүріліп тұрды. АҚШ мына жерде әскерін шығарды. Бұл АҚШ-тың жасаған несі қадамы, несі ходы да шахматтағы. Енді бұған қарсы ходтар да болады. Қытайдың ходы болады. Мысалы Қытай Талибанмен кездесіп жатыр, Ресейдің несі болады, жүрісі болады дегенде, Ресейде Талибанмен кездесіп жатыр. Бірақ бұл жерде маңызды нәрсе бірінші жүрісті жасаған бұл Америка. Біріккен ұлттар ұйымы Ауғанстанда гуманитарлық дағдарыс ушығатынын ескертті. Биылғы жылдың соңына дейін ауған елінен 500 000-ға дейін адам кетуі мүмкін. Сондықтан ұйым көршілес елдерді пана іздеген адамдар үшін шекараны ашық ұстауға шақырды. Ернат Мелсұлы, хабар 24. Өзбекстан мен Ауғанстан арасындағы шекара толығымен жабық. Ал термез бақылау тексеру бекеті арқылы адамдар өтіп жатқан жоқ. Және жуық арада оны ашу көзделмеген. Өзбекстан сыртқы істер министрлігі көрші ауған мемлекетімен шекараға қатысты осылай мәлімдеді. Себебі ғаламторда Өзбекстан Ауғанстаннан қашқан босқындар үшін шекарасын ашуға дайын деген ақпарат тараған. Айта кетейік, Өзбекстан бірқатар мемлекетке Кабулдан азаматтарын эвакуациялауға қолдау көрсеткен. Бірақ өзге елдердің гуманитарлық операциясы тек әуе жолы мен жүзеге асырылған. Ресми Ташкент Ауғанстанның ішкі істеріне араласпау саясатын ұстанатынын жеткізді.
Перудың Вальяга өзенінде қайықпен кеме сүйрететін баржаның соқтығысынан мерт болғандар саны 20 адамға жетті. Осыған дейін 12 кісі көз жұмды деп хабарлаған болатынбыз. Сонымен бірге 50 тұрғын үсіз-түссіз жоғалып кеткен. Оқиға кезінде қайықта 60 ересек және 20 бала отырған. Әзірге апат себебі белгісіз. Қайық аударылы, біз астында қалып қойдық. Өзім аман қалдым. Әйелімен 7 жастағы ұлым қайтыс болды. Ал Мексиканың орталық батысындағы штаттары Нора дауылының салдарымен күресіп жатыр. Табиғат апатынан өзендер тасып, көпірлер қираған. 17 кісі үсіз-түссіз жоғалып кеткен. Тасқыннан кей мекендерден жүздеген тұрғын эвакуацияланған. Ал синоптиктер болса, алда тағы жауын жауады деп ескертіп отыр. Арнамызда жарнама, сәлден соң жалғастырамыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Нұрлан Ермекбаев отставкаға кетті. Мемлекет басшысы қорғаныс министрінің қызметтен кету жөніндегі рапортын қарастырып, оның өтінішін қабылдады. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли Фейсбуктегі парақшасында жазды. Нұрлан Ермекбаев қорғаныс министрі болып 2018 жылдың тамыз айында тағайындалған еді. Әр жылдары банк секторында, елшілікте, еліміздің сыртқы істер министрлігінде, президент әкімшілігінде қызмет атқарған, парасат және құрмет ордендерінің иегері. Мұрат Бектанов Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі лауазымына тағайындалды. Ол бұған дейін қорғаныс министрінің бірінші орынбасары, қарулы күштер бас штабының бастығы болды. 2016 жылы Шығыс өңірлік қолбасшылығын басқарды. Сондай-ақ Қазақстан қарулы күштері құрлық әскеріне жетекшілік етті. Енді президент жарлығымен атқарып отырған қызметінен босатылып, министр лауазымына тағайындалды. Елде өткен тәулікте коронавирус инфекциясын 4322 адам жұқтырған. Алматы қаласында 1309, Қарағанды облысында 551, Елордада 376, Алматы өңірінде 359 коронавирус дерегі тіркелді. Сөйтіп осы күнге дейін вирусты басаяғы 790 мыңға жуық қазақстандық жұқтырған. Ал осыған дейін 6,629 мыңдай адам екпенің алғашқы компонентін алған, қос дозасын 5,365 мыңнан астам азамат салдырды. Израильде бүгіннен бастап COVID-19-ға қарсы екпенің үшінші дозасын алғандарға барлық эпидемиологиялық шектеу алынады. Бұдан бұлай шетелден ұшып келген азаматтары 2 апта карантинде жатуға міндетті емес. Жалпы бұл елде үшінші компонентті салу науқаны қарқынды жүріп жатыр. Оны қазірдің өзінде халықтың 25% алып үлгерген. Израильде үшінші дозан алғандарға толық кеңшілік жасалып жатыр. Бұл санатқа кемінде 5 ай бұрын коронавирусқа қарсы вакцинаның 2 компонентін салдырған, немесе COVID-пен қайтадан ауырғандар жатады. Енді үшінші дозаны салдырған израильдіктер қызғылт сары немесе сары деңгейлі тізімдегі елдерден келген кезде 2 апта карантинде жатпайды. Олар тек 24 сағатқа оқшауланады, немесе ПТР тест тапсырады. Ол теріс нәтиже көрсетсе, онда ел ішінде емін еркін жүралады. Сары елдер анағұрлым қауіпсіз, ал қызғылт сары мемлекеттерде жұқтыру деңгейі жоғары, бірақ аса қатерлі емес. Қызыл тізімдегі елдерге кіруге тыйым салынған, ондай жағдайда қылмыстық іс қозғалады және үлкен көлемді айыппұл салынады. Сондықтан карантин алынғаны туралы жаңалық әуе билеттерінің онлайн саудасының 2,5 есе артуына сеп болды. Үшінші дозаны алатын адамдар тізімін кеңейту туралы шешімге келдік. Енді бұл компонентті 12 жастағы балаларға дейін салдыра алады. Үшінші дозаны салдыру ісі қазірден жемісін бере бастаған. Жұқтыру деңгейі қатты төмендемесе де қалыпты деңгейге жетіп, ауыр науқастар саны азайған. Ернат Мелісұлы, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль.
Оңтүстік Кореяда жастарды коронавирусқа қарсы вакциналау басталды. Екпе 18 жастан 49 жасқа дейінгі жергілікті тұрғындарға және шетелдіктерге салынады. Вакцина алуға кезекке тұрғындардың арасында Сеулдегі меншікті тілшіміз Владислав Цой да бар. Кореяда вакцинаны мемлекеттік және жеке медициналық орталықтарда салдыруға болады. Елде екпе егуге арналған 250 негізгі және 10 мыңнан астам қосымша орын бар. Індетке қарсы вакцина алуға келгендердің бірі Мәдениет министрлігінің Ким Джин Сон есімді қызметкері. Ол арнайы сайтта вакциналау күнін, уақытын және орнын таңдады. Жұмыста мені вакциналауға ешкім мәжбүрлеген жоқ, бұл менің қалауым. Шынымды айтсам, менің ортамда екпе алғысы келмейтін адамдар жоқ, сондықтан менде күмән болмады. Сізге қандай вакцина салынатын білесіз бе? Ол Файдер. Кореяда вакциналау науқаны 6 ай бұрын басталды. Екпе бірінші кезекте медициналық қызметкерлермен егде жастағы азаматтарға салынды. Енді кезек 18-ден 49 жасқа дейінгі аралықтағы тұрғындарға келді. Бұл санатқа жататын тұрғындардың шамамен 69% COVID-19-ға қарсы вакцина салдыруға шешім қабылдапты. Бірақ мұндағы кезекке тұру тәртібі қызық. Екпе салатын күн азаматтың туған күнінің екінші санына орай белгіленеді. Яғни 11-ші күні туылған адам өтінішті тамыздың 1-ші, 11-ші, 21-ші және 31-ші күндеріне жазады. Вакциналау бізде түске дейін 3 сағат, және түстен кейін 3 сағат өтеді. Бұл орталықта күніне 60-қа жуық адам вакцина салдырады. Денсаулық сақтау министрлігі маған Pfizer, AstraZeneca, Janssen және Moderna препараттарын ұсынды. Мен бәрін таңдадым. Қазіргі уақытта бізде Pfizer мен AstraZeneca бар. Тамыз айының соңындағы мәліметке сүйенсек, Оңтүстік Кореяда 28 миллион адам вакцинаның бірінші дозасын алды. Бұл бүкіл халықтың 56%. Оңтүстік Кореялықтардың 3-тен 1-і толық вакциналанған. 42 айының соңына дейін ел тұрғындарының кем дегенде 70% вакцинаның бір екпесін алады деген жоспар бар. Осылайша билік қараша айында COVID-19-дан ұжымдық иммунитет қалыптасатынына үміт артып отыр. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 3-ші қыркүйек күні Ресей президенті Владимир Путиннің шақыруымен бейнеконференция форматында өтетін Шығыс экономикалық форумына қатысады. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли Фейсбуктегі парақшасында хабарлады. Жыл сайын Владивостокта өтетін форумның биылғы тақырыбы құбылмалы әлемдегі қиыр шығыстың жаңа мүмкіндіктері деп аталады. Шара барысында Азия Тынық мұхиты аймағы сауда экономикалық ынтымақтастығының жаңа механизмдері талқыланбақ. Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің өзара интеграциясына жас буын өкілдері де өз үлесін қоспақ. Дон өзеніндегі Ростов қаласында одаққа мүше мемлекеттер жастарының тұңғыш съезі өтті. Онда әр елдің делегациясы өзін өзі басқару тәжірибесімен алмасты. Жастар саясатын іске асыру жолдарын Ресей, Белоруссия, Армения, Сербия, Өзбекстан және Қырғызстанның өкілдері талқылады. Форумға елдің атынан Қазақстан жастары конгресі аттанды. Төрт күнге ұласқан форумда қатысушылар өзара қарым-қатынасты тиімді орнату мен озық идеяларды іске асырудың жолдарын іздеді. Жиын соңында жобаларды жүзеге асырудың жол картасы құрылды. Алдағы уақытта жастар ұйымдары ортақ бағдарға сай жоспарды өз елдерінде жүзеге асырмақ. Елордада жаңа форматта білім беретін инновациялық мектептер ашылды. Шараға премьер-министр Асқар Мамин қатысып, ұстаздармен кездесті. Мұғалімдер екі кезеңнен тұратын конкурстық іріктеуден өткенін айта кеткен жөн. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынған инновациялық мектеп 1020 орынға арналған. Ал 2020-2021 жылдары елордада осындай форматтағы 6 мектеп ашылады деп жоспарланған. Биыл Қостанай облысында 500-дей мектеп дәстүрлі оқу форматына оралады. Білім беру мекемелеріне санитарлық құралдар алу үшін 100 миллион теңге жұмсалған. Әр сыныпқа бөлек кесте бекітіледі, үзіліс пен асханаға бару уақыты да әртүрлі болады. Аймақтағы мектептердің жаңа оқу жылына дайындығы қалай, әріптесім Данияр Сұлтанұлы көріп келді.
Узынкөл ауылындағы бірінші мектеп жаңа оқу жылын штатты режимде бастайды. Білім ұясында сақтық шаралары күшейтілген. Күнделікті желдету және кварцтау жүргізілмек. Оқушылар дезинфекциялық дәлізден өтіп, дене қызуын өлшейді. Қолын антисептикпен шайып, сыныпқа бағыталады. Будет отменена. Оқушылар үшін сабақ пен қоңырау кестесін бөлек етіп әзірледік. Жаңа санитарлық талап бойынша. Әр сыныпта 25 оқушыдан отырады. Бұған дейін 15 ұл бала болатын. Басты мақсатымыз оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Пандемия тұсында мектеп алғаш рет офлайн форматқа сәуір-мамыр айында оралған. Қазақ тілі пәнінің мұғалімі Айнагүл Шынтемірова дәстүрлі оқу жүйесін тағатсыздана күтетінін айтады. Телефон мен ноутбукке телміріп білім беруден гөрі оқушымен көзбе-көз тілдесуден артық ештеңе жоқ дейді. Оқушыларды мектепте көргіміз келеді. Еткені мектепте біз оқушының жаңағы көңіл күйін көреміз, иә? Көңіл күйін көре аламыз. Жаңағы оқушының ішкі сырын, жаңағы ынтасын бәрін біз көреміз. Жаңа көзбе көз олардан жауап сұрақ қойып жауап қайтара аламыз. Сондықтан біз сол дәстүрлі өзіміздің оқуымызды сағындық. Облыстағы барлық оқу орнында ашық жүйе енгізілген. Мектеп ұжымы мәртебесін айқындап алғаннан кейін жұмысқа кіріседі. Қазір ұстаздардың 100% коронавирусқа қарсы вакцина салдырған. Оқушылар саны көп мектептерде эпидемиологиялық жағдайды сақтау үшін 6 күн ұйымдастырылуы да мүмкін. Енді біздің облыстың ерекшеліктерінің бірі, бізде шағын мектептер көп, 65% шағын мектептер, олар көбінесе енді ауылдық жерлерде орналасқан. Сондықтан да бұл 6 күнге көшу тек қана қала мектептерінде болуы мүмкін. Жаңа оқу жылында аймақ бойынша мектепке 110 мың бала барады деп жоспарланған. Оның 12 мыңға жуығы бірінші сыныптың партасына отырады. Егер эпидемиологиялық жағдай күрт нашарласа, оқушылар мен ұстаздар толық онлайн форматқа ауысады. Бұл мақсатта 30 мыңға жуық компьютер сатып алынған. Данияр Султанұлы, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.